Ассалаумағалейкум, сіздермен бірге Қомағай компаниясы. Ақпанның 1-і, бүгін тапсырыста екі қомағай шөп жем турайтын құрылғы. Бірақ сонымен қатар төрт түліктің төлдеуіне байланысты елдер сиыр сауатын аппаратқа тапсырыс беріп жатыр. Бүгін Алматы қаласына екі 30 литрлік аппарат, Шымкент қаласына 40 литр, қатарынан екі сиыр сауа алатын аппарат. Қалай қолданады, видео инструкциясы YouTube каналымызда бар. 12 айға бөліп төлеуге алып жатыр Каспи магазинмен. Кепілдік бір жыл. 30 литрлік аппарат Щучинск қаласы, Көкшетау, Көкшетау жақта. Сонымен қатар басқа модельдері бар. 20 литр бие сауатын аппарат бар. 30 литр, 40 литр, 60 литр, 60 литрдің әртүрлі модельдері бар. Бензинмен жұмыс істейтін, тоғы жоқ жерлерде тапсырыс беремін десеңіз, хабарласыңыз.